Армысыздар ардақты ағайын. Сіздермен бірге ғажайып туынды бағдарламасы. Қос ғашықтың қайғылы махаббатына арқау болған қоз көрпеш Баян Сұлу мазары көнеден келе жатқан ескерткіштің бірі. Кесене Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданы Таңсық теміржол бекетінен 10 шақырымдай жерде орналасқан. Бүгінгі бағдарламамыз осы лира эпостық поэманың кейіпкерлері жөнінде мәңгілік сыр шертетін ескерткіш туралы болмақ. Толығырақ тілшілеріміз дайындаған бейнесюжетте. Бүгінгі жеткеніміз тек кешегі өткенімізбен салыстырғанда ғана мәндірек. Олжас Сүлейменов. Халқымыздың мәдени мұрасындағы рухани құндылықты жаңаша зерделегенде, қозы көрпеш Баян Сұлу жырында кездесетін кейбір сәттерге ерекше ыждахатпен жаңадан оралу қажет. Соның бірі Аягөз өзенінің орта ағысындағы қозы көрпеш пен Баян Сұлуға орнатылған махаббат күмбезі. Сонау ерте заманнан бастап тамыры тереңге жайылған махаббат дастанына байланысты жаңаға қойылған қозы көрпеш Баян Сұлу ескерткішіне біздің ғасырымызға дейінгі оның нақты қай ғасырға жататыны белгісіз. 6-8 ғасырлар ислам діні келгенге дейінгі түрік қағанаты кезіндегі ескерткіштердің біріне жатады деп айтылған кейбір деректерде. Оның қабырғасының қалыңдығы 1,86 метр деген деректер бар. Және ол жаңаға қалың балшықпен жалпақ тастармен қаланған. Оның биіктігі жаңағы 12 метр, қалыңдығы 1,86 қалыңдықпен істелінген. Сабан жаңағы балшыққа сабанмен араластырылып, қылып тастармен қосылып жасалынған. Және оның тағы бір айтатын ерекшелігі құрылысы жағынан. Оны қазақтың жаңағы Айша Бибі кесенесі бар ғой, қарахандық кезіндегі. Сол кездегі неге? Айша Бибі кесенесін жаңағы қазақ қызының сәукелесіне ұқсатқан пішіні. Бұны да сондай тағы бір варианты қазақтың сәукелесіне ұқсатуға болады деген пікірлер бар. Ескерткіш пішіні кере тартылған, алып садақтың атылуға даяр тұрған адырнасына өте ұқсайды. Садаққа ұқсаған ең 20 шаршы шақырымға жуық жерді алып жатыр. Мазар саналып жүрген құрылыс материалы, яғни жалпақ тастар, пирамидалық үлгіге сәйкестендіріле қаланған. Қозы мен Баян күмбезі де Египет пирамидаларының жебе бейнесіндегі бір түрі. Бұл да сүйірленген төрт қырлы. Салынған мерзімі туралы көзқарастар әртүрлі болып келеді. Бір зерттеушілердің ойынша ол 5-10 ғасырларда салынған десе, екіншілерінің пікірі ойынша бұл 10-11 ғасырларда тұрғызылған деседі. 1865 жылы Шоқан Уәлиханов оның биіктігіне тамсанып, 9 адам бірінің үстіне бірі мініп тұрған кезде ең үстіндегісі ғана күмбезге қол жеткізе алады деп жазып кеткен екен. Бұл жайында жаңағы өзіміз білеміз, Шоқан Уәлихановтың зерттеп кеткенінде ол кісі нобайға түсірді 1856 жылы. Сол кезден бастап жаңағы біздің ғалымдар мен зерттеушілер көптеген мақалалар, монографиялар жаза бастады. Бұлар жайында бұл қозы көрпеш Баян Сұлу кесенесі туралы және мультфильмдерде түсіріле бастады. Ескерткіштің салынуына қатысты түрлі аңыз әңгімелер өрбіген. Соның бірі Сарыбайдың інісі Тайлақ би Тобыл өзені бойынан Аягөзге 4000 кісі жіберіп, қозы көрпешке ас беріп, ат шаптырып той жасайды. Қозы мен Баян Сұлудың күмбезін бері кетіп тұрғызып, олардың суретін тасқа түсіреді. Баян Сұлудың өңін келбетін әдемілеп келтіреді. Ал жаңағы ақынның жырлауынша 50000 кісіні бастап келген Айбас Аягөздің биік белесінен тас тасып күмбез жасайды. Мысалға мына өлең жолдары соның дәлелі. Өлсе дағы қозы кем, арманы жоқ, сурет болып бітіпті Аягөзге. Енді бір аңыз бойынша қозы көрпеш Баян Сұлу күмбезіне қаланған тасты басқа бір таудан әкелген. Тау мен Аягөз өзенінің бойында көптеген тайпа адамдары атпен тізбектеле тұрып, бір қолдан бір қолға беріп жеткізіп тұрған екен. Жырдағы ең жарқын түрде айтылатын әдемі сурет қозы көрпештің кешені мен оның ішінде тұрған 4 мүсін тас. Олар туралы жырда былай делінген: суреті Аягөздің тасында тұр, қабыры екеуінің қасында тұр.
Аягөз бойында тұрған бұл кешен мен оның ішіндегі мүсін тастар исламнан көп бұрын жасалған өте ескі дәуірдің белгілері. Олар түрік қағанаты кезінде біздің заманымызға дейінгі 6-8 ғасырларда жасалған. Адамның суреті бейнеленген мүсін тасты қалық сол кезден ерекше қадірлеген. Мұндағы 4 мүсін тас кешеннің күншығыс жақ бетінде тұр. Олардың 3-і әйел, 1-і жас жігіт. Қалық аңызы бойынша бұлар Қозы көрпеш, Баян сұлу, оның абалары Айтаңсық пен Айғыздың суреттері деп айтылады. Және бір ғажайып жері олардың аты тек қана мүсін таста сақталып қана қоймай, жер аттарына да қойылып отырған. Оның тағы бір дәлелі Баянның атымен аталатын сол жердегі Баян жүрек тауы. Сондай ақ Аягөзге құятын 2 өзеннің бірінің аты Айтаңсық, ал бірінің аты Айғыз. Бұлардың барлығы бір кездегі тарихта болған оқиғаны еске түсіріп, солардың қалық ортасына көп тараған терең сырларын сақтап келген. Қазіргі кезде жастарға мұра етіп қалдыратын махаббат символының белгісі ретінде осы Қозы көрпеш Баян сұлу кесенесіне, мысалы Аягөз жаққа туристерге таптырмайтын үлкен бір орынға айналуда. Мысалы қазіргі жағдайда соны ары қарай дамытып, өзімнің ойымша ары қарай дамытып, реставрация тағы да қайта өңдеуден өткізіп, туристік кешендер салып, қонақ үй салып, жаңағы өзіміздің мәдени мұрамызды ары қарай дамытып, шетелге таныстыруға мүмкіндігіміз мол. Соны қолға алса деген ойдамын. Әңгімемізді студия қонағымен жалғастырамыз. Таныс болыңыздар. Мәдениет ғылыми зерттеу институтының аға ғылыми қызметкері Марат Сембағамыз. Аға, қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Алдымен бүгінгі тақырымызға байланысты Қозы көрпеш Баян сұлу ескерткішіне қандай да бір аңыз әңгімелер бар ма? Соған тоқтала кетсеңіз. Қозы көрпеш Баян сұлу дегенді білмейтін қазақ жоқ. Құдай білет, осы қазіргі жастардың өздері де білет. Қазақтың Қозы көрпеш Баян сұлу жырының әңгімесін ата бабаларымыздан қалған әңгіме қылып 19-шы ғасырда жазылынып алған ол. Бірнеше нұсқаулары бар. 10 шақты, кемі 10 шақты нұсқаулары бар. Ал ол жыр тек қана қазақтарда ғана емес. 6 түркі халықтарының мәдениетінде сақталынып қалған көне түрік заманынан ортақ байлығымыз біздің. Айта кетейін, олардың қай халықтарда сақталынып қалған. Ол Алтайлықтар, Барабы татарлар дейді Сібірде, Омбы облысының аржағындағы тұратындар, башқұрттар, жаңа қазақтарды айтып кеттік, қырым татарлары, тағы ноғайлар. Жалпы күнделік әңгімеде ноғай дегенде біз қазан татарларын атаймыз. Негізінде ноғай деген ноғай ордасы, ноғай деген үлкен халық болған. Орта ғасырларда, 16-шы ғасырларда ноғайлар бөлініп, бірі Исмаил мен Юсуф хандары, бірі Москва жаққа саяси бағытты алып, со жақпен қарым қатынасты күшейтті. Екінші жағы солтүстік Кавказ және Қазақ даласына енді. Сол сондықтан осы біздің батыс қазақ кіші жүздің қазақтарының арасында қазақ ноғай деген руы бар. Ол өте туыс, жақын тілімен, мәдениетімен, түрімен, тағаммен енді өте жақын халық бізге. Соларда сақталынып қалған Қозы көрпеш Баян сұлу нұсқалары қазақтарға өте жақын. Оның үстіне Барабы татарлары дейді. Барабы татарлары деп орыс ғалымдары сөйтіп атап кеткен, негізінде барабылар, олардың ата бабалары кезінде ортақ қазақтармен бірге ортақ бір хандықта өмір сүрген, Сібір хандығы. Алтын Орда күйрегенде Алтын Ордадан бөлініп шыққан пайда болған хандықтар болды. Мысалы Қазан хандығы, Қырым хандығы, Сібір хандығы,
әрі кеткенде ана Москва патшалығы да сол Алтын Орданың бір қалдығы болып есептелінеді тарихта. Сол сөйтіп тарап-тарап, хандықпен тарап жүргенде мынау Қозы Көрпеш Баян Сұлудың нұсқалары сөйтіп тарап кеткен. Сол ана Қырым татарларына дейін. Бірінде мысалы ол аңыз, хикая, бірінде жыр, эпос дейміз, бірінде ертегі боп осы уақытқа дейін жетті. Мысалға башқұрттардағы Қозы Көрпеш Баян Сұлудың нұсқалары оларды ертегі. Сол ертегі түрінде оның текстінде қай жерде уақиға болды, кіммен кім қалай қарым-қатынас жасады, ол ертегі ретінде ғана сақталған. Ал алтайлықтарда оларда батырлық жыр. Сол сөйтіп мынау Қозы Көрпеш Баян Сұлу жыры эпосы біздің мақтанышымыз және жақындастыратын осы 6-7 халықты бір түбінен шыққан, мәдениеті бір түбінен шыққан деген дәлел бұдан артық болмайды. Мысалы ұйғырларда да эпос болған. Юдин деген ғалым, алматылық ғалым, марқым, ол бір еңбегінде жазған ұйғырларда да мынау батырлар жыры болмыс дейді. Өйткені олар мынау отырықшылыққа ауысып кеткенде, соның жергілікті мынау Иран тілді халықтармен араласып, сол жыр эпостан айырылып қалды деп. Ал қазіргі ұйғырларда мынау ертегілерде сол Қозы Көрпеш Баян Сұлулардың аттары сақталынып қалды. Қозы Көрпеш, Бозы Көрпеш деген аттар бар. Бірақ мазмұны біздің эпосқа ешқандай қатысы жоқ сияқты. Сол түк аты ғана сақталынып қалған. Сонымен қазақ түркі халықтары жетіні киелі сан деп есептейді. Сол жеті халықта Қозы Көрпеш Баян Сұлудың іздері сақталды. Аға, осы өзіңіз жаңа айттыңыз, зерттеп зерделедік сонау 77 жылдар. Жалпы құрылысы қандай? Мынау көне түрк заманының ескерткіштері Монғолияда жермен жексен болып жатыр. Онда ескерткішті археологиялық ескерткіш деп атайды. Археологиялық ескерткіштер археологтар енді зерттегенде бар материалмен қалпына реконструкция жасайды. Қалпына келді, қағазға, сызба жұмысқа. Сондықтан көне түрк ескерткіштердің дүниеде сақталмағаны деп ғылымда, ғылым саласында осындай бір ойға келді. Ал біздің даламызда сол заманның ескерткіштері сақталынып қалды. Ал неліктен? Ол атап кетейін, Қозы Көрпеш Баян Сұлу. Сонан кейін мынау Балқаш көлінің шығыс жағында, Жетісудың жерінде діңгек деген ескерткіш болған. Оны Пантосов 19-шы ғасырдың соңында суретке түсіріп, сақталынып қалды. Ол Қозы Көрпеш Баян Сұлудың бір егізі деуге болады. Ол екі ме? Үшіншісі Жезқазған, бұрынғы Жезқазған облысында, қазір Қарағанды облысы. Жезқазған қаласынан сол 60 километр жердей Домбауыл кешенесі деген бар. Ол да мазар емес, ол да сақталынып қалды. Енді төртіншісі, барлығын атай бермейін, он шақтығы жетер жетпес. Тағы егінді ауылында Жезқазғаннан бір 100 километр жерде егінді де дың моласы деген бар. Кішкентай ескерткіш ол ненің Қозы Көрпеш Баян Сұлудың копиясы. Неге Қазақстанда сақталынып қалды? Үйткен материал, тас, кәдімгі қазақтың даласындағы жалпақ тастар болады, содан құрылған. Ал тағы бір себебі,
ану төмөнгү жагындагы кабыргаларынын ени 3-3,5 метрге дейин жетет. Сондуктан бийтип келе жатканда ол мына мың жыл тұратын ескерткіштер ғой. Өкінішке орай соған аны түрлері енді Қожа Ахмет Яссауи кешенесінде емес. Көрке, әдемі, қарапайым қаратастан жасалған. Бірақ оның мәдени, жаңа Қозы Көрпеш Баян Сұлу туралы айтып кетті қой. Сонан кейін ненің көне түрік заманындағы ескерткіштердің бізде сақталынып қалғаны. Соның өзі қандай біздің халқымызда байлық. Соны сақтап қалуымыз керек. Оны реставрацияны жөндіп істеуіміз керек. Ой, опонға тастан қалаған балшықпен арасында балшық салған түк емес, біздің ауылдың Ахметті істейлік деген ол дұрыс емес. Жалпы ескерткіштің бүгінгі жағдайы қандай екен? Әлі сол қалпында ма, әлі де өзгерістер бар ма? Жалпы өзіңіз айтып отырсыз ғой. Мына Қозы Көрпеш Баян Сұлудың ескерткішін мен мақаламда жазғамын оны 87 жылды білім және еңбекте. Қазір есіме түспей тұр. Сол 50-ші жылдан соңында 57-60 жылдарда Семей облысына мынау стройотряд келеді ғой студенттердің. Ауылда жұмыс жоқ. Малдың қорасын салатын бір жоспарлар жоқ па, ақшалар жоқ па. Сондағы жергілікті басшылар, сендер мынау біздің Қозы Көрпешті жөндеп беріңдерші депті. Олар енді қолдарынан келгені еденді сылады, таспен төседі, сонан кейін екі мүрде надгробие қойды. Біреу Баян Сұлудікі, біреу Қозы Көрпеш. Сонан кейін ішін ақ немен ақпен сылап, сүйреттерін жазып қойды, салып қойды. Бірі Қозы, бірі Көрпеш деп. Жаңа айтып кетті қой, онда ештеңе жоқ. Сонан кейін оны реставрация жөндемізде бананы алып тастады. Біраз дұрыс істелінбеген қателіктер бар. Оны енді шында жаңа айтып кеттім ғой, қаратаспен салынған, оны жақсылап тұрып, зерттеп, қалпына келтіретін жағдай бар. Өткен тарихымыздан сыр шертетін ескерткіштердің маңыздылығы жылдар жылжыған сайын жаңғыра берері анық. Осындай текті құндылықты рухани кәдеге айналдыру аманатқа адалдық болар еді. Осымен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.